намаз оқитын жігіт, көршіміз, 5-6 бүлдіршінді зорлады деген күдікті қамалды. Күдікті 1990 жылғы Түркістан облысы, Отырар ауданының тумасы. Түркістан облысы, Отырар ауданында 5-6 бүлдіршінді зорлады деген 1990 жылғы күдікті қамауға алынды. Бұл туралы Оңғар Қабден телеграм арнасында жариялады. Кеше әбетте естідім. Осы жаз айында зорлық-зомбылық жасаған көршім, ағайыным. Больницаға барып тексерттім. Айдан анық көрініп тұр. Менің талап ететінім мұны экспертизаға жіберу керек. Азаңнан кеше түннен бері жүрмін. Әлі бір адамды тергемеді. Бұл жерде жалғыз мен емес. Бірнеше қызда зорлық-зомбылық көрсеткені айдан анық болып тұр. Дәрігерлерге апарып көрсеттім. Жоғарға апаратын мүмкіншілігім болмай, таныс дәрігеріме апарып көрсеттім. Алдымен көзім анық жетсін дедім. Көзім жетіп болғаннан кейін айтып отырмын сіздерге. Ровады шақырып кешел бері осы жерде әлі тұрмын. Қимылдап жатқан тергеушілер жоқ. Бір адамды бірнеше сағат әлі тергеп жатыр дейді жәбірленушінің анасы. Ата-аналардың сөзінше жәбірленуші қыздардың жас шамасы 7 жас, 10 жас аралығында. Бәрі қатарлас дейді. Сондай-ақ, қазір зорлық-зомбылық көрген қыз саны 3. Әлі белгісі болып тұрған 3 қыз бар. Олар дәрігерге әлі бармаған. Оңғар Қабденнің аналар тарапына мектеп директоры, психолог көмек көрсетме деген сауалына бір ауыздан жоқ деген жауап берді. Жоқ. Кешетінде мен сағат 3-те Ровдыдан шықтым. Сол кезде директор, тәрбие завучы, психолог үшеу ғана тұрды. Олар тек апарып тастайын ба, жеткізіп тастайын ба деумен болды. Таңнан бері мен директорды да, район бастығында, тәрбие жөніндегін де, ешқандай басшыны көрген жоқпын. Біреу келіп менімен тілдескен жоқ деді жәбірленушінің анасы. Сондық жағдай. Зорланғандар саны 15-ке жеткен. Отырардағы балабақша жұмысшысы туралы жан түршігерлік жаңа деректер шықты. Бұған дейін күдіктіге дәл осындай айыппен үстіне арыз жазылған, бірақ іс жолда қалған. Түркістан облысы Отырар ауданында балабақша қызметкері тарапынан сексуалдық зорлық-зомбылық көрген бастауыш сынып оқушыларының саны 15-тен асқан болуы мүмкін. Оның 14-і қыз бала, ал біреуі тіпті ұл көрінеді. Бұл туралы белгілі адвокат Айман Омарова Instagram желісіндегі тікелей эфир кезінде айтты. Қорғаушының мәліметінше оқушылардың жаппай зорлану жайты туралы One Stop сервис жобасына Түркістан облысының тұрғындары хабарласып айтқан. Олардың жасы 5-10 жас аралығында екен. Бізге алғашында 3 қыз зорлық көрді деген ақпарат келіп жеткен болатын. Енді олардың саны 15-ке жетті деген мәлімет келді. Зорлық құрбандарының саны одан да көп болуы мүмкін. Күдіктіні ұстапты. Бұл видеоүндеуді біз бас прокуратураға жолдап отырмыз. Барып тексерулерін сұраймыз, себебі кей ата-ана аржасы келмей отыр екен. Өйткені істі жауып тастайма деп қорқады деді адвокат тікелей эфир кезіндегі сөзінде. Ал заңгер Ләззат Ракишеваның айтуынша, қазіргі таңда күдікті мен көрші тұратын көптеген ата-ана кішкентай қыздарын жаппай гинекологқа тексертіп жатыр екен. Сондықтан зорлық құрбандарының саны 15-тен де көп болуы мүмкін. Ол азамат, яғни күдікті балабақшада от жағушы, кочегар боп істейді екен. Жазда дәл осы адамның үстінен зорлық-зомбылық бойынша бір арыз жазылыпты. Бірақ неге іс қозғалмағаны белгісіз деді Ләззат Ракишева. Еске салсақ, біз бұған дейін Отырар ауданында 33 жастағы ер адам бастауыш сыныпта оқитын бірнеше оқушы қызды зорлады деген күдікпен қамауға алынғанын жазған болатынбыз. Облыстық полиция департаментінің мәліметінше әзірге 2 тұрғыннан арыз түскен. Қылмыстық кодекстің 120-шы бабы 4-ші бөлігі зорлау бойынша қылмыстық іс қозғалған. Қылмыс жасады деген күдікпен Отырар ауданының 33 жастағы тұрғыны қамауға алынды. Ол өз кінәсін мойындаған. Қазіргі уақытта тергеу амалдары жалғасуда. Біз келіп жеткен мәліметке сүйенсек, күдікті бұған дейін отбасылы болған, алайда көп ұзамай әйелмен ажырасып кеткен екен. Ол жәбірленушілермен көрші болып тұрған. Болған жайтты ересектерге айтпас үшін кішкентай қыздарды қорқытып үркітіп, енді біріне 1000 теңгеден ақша берген көрінеді. Құрметті достар, осындай зорлық жасап, бүлдіршіндердің өмірінің тас-талқан шығарған педофилге қандай жаза қолдану керек?